Саламатсыздар ма? Дәріс нөмір 7. Дәрісіміздің тақырыбы Android SDK құралы. Жоспар бойынша келесі сұрақтарға жауаптар қарастырамыз. Android SDK құралы дегенне және Android SDK құралының мүмкіндіктері. Онда сіздер әдебиеттер тізімі берілген. Дербес мобильді құрылғылар, яғни смартфондар, дербес қалта компьютерлері, планшеттер, тағы басқалар. Қазіргі заманымыздағы әлемнің ажырамас бөлігі болып табылады. Мобильді құрылғылардың әрбір пайдаланушысын тілдесу үшін аса күшті құралға қол жеткізді. Android операциялық жүйесі мобильді құрылғыларға үшін салыстырмалы түрде жаңа платформа болып табылады. Ол өзінің арақашықтығының арқасында жетілдіруге арналған тегін және ыңғайлы құралдары бар болуының нәтижесінде жылдам түрге кеңінен таралып отыр. Android негізінде Linux операциялық жүйесінде жасалғандығын білесіздер. Бағдарламаның және ядроның арасында API қабаты және нативті кодта кітапхана орналасқан. Бағдарлама виртуалды машинада, яғни Dalvik Virtual Machine ортасында Java-да орындалады. Android операциялық жүйесінде көп деген бағдарламаларды қосуға болады, бірақ бір бағдарлама толығымен бүкіл экранды алады. Ағымдағы бағдарламалы қолдана отырып, басқа бағдарламаны қосуға және жаңасын ашуға да мүмкіндік бар. Бұл ол тарихын көруге болатын браузерге ұқсайды. Қолданушының интерфейсі әр экранда Activity класс кодындағы көріністі көрсетеді. Процесте әр түрлі Activity тұтынады және қолданылады. Процестің көбі Activity көбірек өмір сүреді, яғни ол дегеніміз Activity қолдануы көбірек деген сөз. Activity жұмыс жасау кезінде тоқтатылып және жаңадан қосылып, бүкіл қажетін ақпаратты сақтауға мүмкіндік береді. Android арнаулы механизмді қолданып, әрекеттің сипаттамалары бар, интернет негізінде жүргізіледі. Белгілі әрекеттер жасалған кезде қоңырау соғу, хабарлап ламаларды жіберу, терезені жабу сияқты әрекеттер жасалғанда интернет шақырылады. Android-пен жұмыс жасайтын бағдарлама терезені қолданады, яғни Windows операциялық жүйесі сияқты. Бірақ жоғарыда көрсетілген жүйеде Activity атын қолданады. Windows сияқты әр терезеде өзінің өмірлік циклы және жеке ерекшеліктері болады. Жаңа терезе құру кезінде onCreate тәсілі шақырылады. Тағы да бағдарламаны жасау кезінде бұл тәсілде бағдарлама және компоненттері инициализацияланады. Одан кейінгі onStart және onResume тәсілдері, яғни оқиғалар шақырылып отырады. Екі оқиғаны терезені бейнелеудің алдында көрсетеді және қалпына келтіру кезінде, яғни ауыстырып қосу және басқа да бағдарламаға өту кезінде осыларды қолданады. Бұрғылау кезінде on pause, яғни және on stop оқиғаларын шақыру арқылы жүзеге асады. Бағдарламаны жабу кезінде on destiny, яғни терезесі шақырылып, осы тәсілді қолданушының мағлұматын сақтауға және параметрін қалпына келтіруге мүмкіндік береді. Келесі, бұл мобильді құрылғыларға арналған Android операциялық жүйесінің алғашқы шығарылымынан кейін, біраз уақыт өткеннен кейін, оның танымалдығы артарлықтай артқаннан кейін жасаушыларға арналған құрал жабдықтар шығарыла бастады. Android платформасына қосымшылар әзірлеу үшін компьютерге Android SDK орнату керек болады. Өңдеуші аспаптарынан басқа мобильді операциялық жүйелерімізге эмулятор кіреді, сондықтан программалау және талқылау үшін Android базасында құрылымдардың болуы міндетті емес. SDK-ға еркін қол жеткізуге болады, оны мысалға
Developer, Android.com көрсетілген ресми сайттан жүктеп алуға болады. Осы сайттан өз операциялық жүйемізге қажетті SDK құралын жүктеп алуымызға болады. Одан әрі қолдануға болады. Android SDK дегеніміз Android операциялық жүйесіне арналған қосымшаларды жасау ортасы болып табылады. Бағдарлама, мобильді құрылғыға, камерасын, акселерометр, компас, GPS мәліметтерін, Bluetooth, Wi-Fi, ADJ, 3G бойынша рұқсат қолданатын Android қосымшаларын жасау мен тестілеуге мүмкіндік береді. Оған қоса мультимедиалық контент пенен төменде көрсетілуге мультимедиалық файлдарды және GIF форматындағы аудио-бине файлдарды, суреттерді, SQLite мәліметтер базасымен, WebKit қозғалтқышын біріктіретін браузерменен, Delvec виртуалды машинасымен, GSM телефониямен және басқа да көптеген жұмыс жасау мүмкіндіктерін қолдап отыр. Linux-ке негізделген Android SDK ортасы қосымшаларды іске қосу үшін виртуалды құрылғыны қолданады және 3G, Wi-Fi, GPS, сенсорлы экран сияқты заманауи мобильді телефондарда бар көптеген мүмкіндіктерді стандартты функцияларды қолдайды. Android платформасына қосымшалар әзірлеу үшін компьютерге Android SDK орнату керек, яғни міндетті түрде орнатуымыз қажет. Өндіруші аспаптарынан басқа мобильді операциялық жүйелерімізге эмулятор кіреді. Сондықтан программалау және талқылау үшін Android базасында құрылымдардың болуы міндетті емес. SDK-ді айтып өткенде мына сайттан жүктеп алып компьютерлеріңізге одан әрі қолдануыңыз қажет. Android SDK қолданушыларын қосымша орнатылған эмулятор көмегімен өздері жасап шығарған қосымшаларды тестілей алады. Linux-ке негізделген Android SDK ортасы қосымшаларды оған дейін айтып өткен мына мүмкіндіктерін 3G, Wi-Fi, GPS, сенсорлы экран көптеген осындай функцияларды қолданып жүзеге асыруға мүмкіндік береді. Осы бұл Android SDK, Android операциялық жүйесіне арналған мобильді қосымшаларды әзірлеудің әмбебап құралы десек те болады. Кодтарды жазу үшін қарапайым редактордан ерекшеленетін ерекшелік тестілеу мен бастапқы кодтарды баптауды іске қосуға Android операциялық жүйесінің түрлі нұсқалар мен үйлесімділік режимінде қосымшаның жұмысын бағалауға және нәтижені нақты уақытта бақылауға мүмкіндік беретін кең функционалдық мүмкіндіктердің болуы. Ұялы телефондар, планшеттер, ақылды көзілдіріктер, көптеген осы мобильді құрылғылар Android операциялық жүйесіндегі борттық компьютерлер бар, қазіргі заманғы автомобильдер, кеңейтілген функциялары бар, теледидарлар, қол сағаттары, тағы басқа көптеген гаджеттер, мобильді құрылғылардың барлығы осы мүмкіндіктерді қолдана алады. Android SDK мобильді қосымшаны құру, жинақтау және оны басқа құралдармен құралдарды қамтитын бағдарлама құралдардың жиынтығы болып табылады. Android SDK ADT бандлды қамтиды. Eclipse ADT плагинін қамтиды. Android SDK құралдарын қамтиды. Android платформасының құралдарын қамтиды. Соңғы Android платформасының нұсқаларын қамтиды. Эмулятор үшін Android операциялық жүйесінің бейнесін қамтиды. SDK менеджері бұл Android SDK компоненттерін жүзеге асыруға арналған құрал болып табылады. Android SDK және олардың күйін көрсетеді. Орнатылған немесе орнатылмаған, жаңартуға қол жетімді, тағы басқа қандай күйде екендігін көрсетіп отырады. Android эмуляторы бұл нақты құрылғылардың қатынасуынсыз
мобильді қосымшаларды әзірлеу және тексеру үшін қолданылатын, әзірлеушінің компьютерінде жасалынатын және жұмыс істейтін виртуалды мобильді құрылғы болып табылады. AVD Manager Android эмулятор ұсынған Android виртуалды құрылғыларының құруға және басқаруға арналған графикалық интерфейсті ұсынады. Яғни NoBLR-де мы виртуалды құрылғыны құру және пайдалану туралы егжей-тегжейлі қарастырылады. Android Debug Bridge, яғни қысқартып ADB, бұл эмулятордың күйін немесе компьютерге қосылған нақты Android құрылғысын басқаруға мүмкіндік беретін икемді құрал. Оның көмегімен Android қолданбасын, яғни APK түріндегі форматындағы файлды нақты құрылғыға орнатуға болады. Бағдарламаны тексеру үшін виртуалды машина іске қосылады, яғни эмулятор ұялы байланыс құралы пайдаланылады. Ұялы байланыс эмуляторын жасау Tools Android AVD Manager терезелеріне өту арқылы жүзеге асады. Алдымен шебер тіл қатынасу терезесі пайда болады. Жаңа терезеде виртуалды құрылғының батырмасын жасау, батырмасын басып, оның ішінде қамтылатын эмулятор жиынтығын қарастыру керек. Қажетті эмуляторды жүктеп, жұмысты бастау үшін бір эмулятордың жеткілікті болады. Да, Virtual DVC, яғни Virtual Device Configuration терезесі беріліп отыр. Мысалы, кез келген Android-та 4 мағыналы атауын енгізу керек. Android экран өлшеміне қалаған нұсқаны таңдап, қажет болған жағдайда операциялық жүйенің барлық нұсқасын алу үшін эмулятор құрып, оның жұмыс істей алуы немесе жұмыс жасай алмау қабілетін тексеруге болады. Басқа да параметрлерін өзгеріссіз қалдыруға болады. Сізге кез келген кезде қайтадан параметрлерін өңдеуге мүмкіндік бар. Осын Use Host GPU пайдалану ұсынылады. Бұл эмулятордың жылдамдығын арттырып отырып, сондықтан оны таңдағаннан кейін OK батырмасын басу керек. AVD Manager терезесі беріліп отыр. Қосылған эмулятор менеджерінде сақталынатын болады. Android Studio орнатылғаннан кейін бағдарлама құруға дайын боламыз және осы ортада File New Project терезесін батырмаларын командасын таңдайсыз, содан кейін осы терезелерге бапталарды енгіземіз. Application Name өрісі түсінікті бағдарлама, қосымшаға түсінікті бағдарлама атауы. Бұл әдетте My Application деп автоматты түрде өз беріледі, басқа атау берсеңіздер де болады. Company Domain өрісі, сізде көрсетілетін сайтыңыз үшін негізінен пайдаланылатын өріс. Әдетте компьютердің пайдаланушы ретінде сіздің атыңыз болу мүмкін. Егер сіздің веб-сайтыңыз бар болса, мекен жайыңызды енгізесіз, немесе кез келген атты ойлап тауып, енгізген атауды сақтап, автомат түрде келесі жаңа жобаларға алмастыруға болады. Келесі Package Name өрісі алдыңғы өріске негізделген арнайы Java пакетін құруға мүмкіндік береді. Және пакет сіздің бірегей өтініміңізді анықтау үшін пайдаланылады. Және мүмкіндік оны әр қарай пайдалануға мүмкіндік береді. Edit батырмасын пайдалану арқылы оның өңдеуге мүмкіндік аламыз. Келесі Project Location өрісі жаңадан жасалынатын жобаның дискідегі орнын таңдауға мүмкіндік беретін өріс. Одан кейінгі терезеге өту үшін Next батырмасын басасыздар. Бұнда сіз қосымшаны дамытуға, одан әрі дамытуға мүмкіндік беретін құрылғылардың түрлерін таңдайсыз. Бұл көп жағдайларда смартфондар, планшеттерге жазуға арналған
келесі қосымшаның экранның көрінісін таңдайсыз. Android операциялық жүйесінде қосымша негізделген Java тілінде жасалынады. Арнайы құрастырылған программалық код архив файлға Android пакетшке жинақталады. Файлдың кеңеймесі APPT тул және APK арнайы көмекшісімен жинақталып отырады. Осы жинақталған архив файл мобильді құрылғыларға орнатылған программа болып табылады. Бұл файл бір қосымшаның кодыменен байланысқан. Әр программа өзінің процесін орындап отырады. Мұндай машинада Android-тің әрбір қосымшасы өзінің әлемінде өмір сүреді. Яғни қосымшаны Android құрылғыларына орнату үшін APK форматында Android, яғни пакетінде онда орнатылған файлдар, сонымен қатар деректер, файлдар, ресурстарды, файлдарын сияқты көптеген компоненттер болады. Құрылғыға орнатылғаннан кейін әр қосымша Dalvik виртуалды машинасын оқшауланған негізгі бір түрі ретінде өмір сүреді. Android платформасында іске қосылған қосымшалардың барлығы Java тілінде жазылатындығын оған дейін де айтып өттік. Android-тің алғашқы сәулет қолданушы интерфейсіндегі немесе құрылған қосымшаның дизайнындағы кез келген қателіктерді қиындықсыз оңай түрде жөндеуге және сонымен қатар Android мобильді құрылғыға арналған қосымша интерфейсін, функционалды қосымша дизайнын максималды түрде қолданушының талабына сай етіп өзі құруға мүмкіндік береді. Мобильділік бүгін глобалды құбылыс болып табылады. Біздің өмірімізде алатын орны өте ерекше. Бүгінгі тұтынушы іздейтін тек қана мобильді телефон, немесе ол шарттар мен мүмкіндіктерді мұқият зерттейді. Қазіргі нарықтың талаптарымен салыстырады. Сондықтан мобильді технологияларды дамыту тек қана үдейтін, одан әрі дами беретін жан жақты оның саласының аясының кеңейтіндігін сөзсіз. Бүгінгі дәрісіміз бойынша сұрақтар Android SDK құрал деген не нәрсе, осы құралдың қандай жағдайда қолданылады, Android SDK құралының мүмкіндіктері қандай және оны жүктеу қандай қадамдары бар деген сұрақтар. Осымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.